Түркістан облысының Сарағаш ауданындағы Дерпсек ауылы нағыз бағбандар тұратын мекен. Онда 60-тан аса отбасы гүл өсіруді тұрақты кәсіпке айналдырған. Елді мекендегі әрбір 5-ші тұрғын жылжай ұстап гүл өсірумен айналысады. Мысалы, мына жерде 3 гүл бар. Бұл орта гүл болып саналады, арзан гүл. Мына 5 гүл. Мына 5 гүлден жоғары қарай бұл негізінен ең мықты гүл, қымбат гүл. Дербісек ауылының тұрғыны Мақат Әуенов 7 жылдан бері жылжайда гүл өсіреді. Бұл кәсіпті бағбан алғаш райхан гүлін өсіруден бастапты. Қазір жылжайында голландиялық астромерия гүлінің 10 түрін жерсіндіріп жайқалтып отыр. Европалық гүлдің бір ерекшелігі жыл 12 ай өнім береді. Бір жеріне зақым болса, ол уже гүл шынды айтқанда сатылуға шықпайды. Жылулығы дұрыс болмаса, гүлі жақсы гүлдемейді, бойы өспей қалады, ауру түседі дегенде. Дербісектік бағбандардың басым көпшілігі бірыңғай қызғалдағы егет. Мұндағы тұрғындардың арнайы білімі болмаса да гүл баптаудың қыр-сырын бір кісідей меңгеріп алған. Гүл әсемдіктің, нәзіктіктің символы, сондықтан оған ерекше бап керек дейді. Қазір голландиялық қызғалдақтарды жерсіндіріп саудалап жатыр. Гүл өсірушілер қажет болса бір-бірімізден кеңес алып тәжірибемізбен бөлісіп отырамыз дейді. Ой, көбісінде қыз роза егеді, қызғалтақ егетіндер де бар, кейін астемерия егетіндер де бар. Секрет бұдай қандай жоқ, кімге не керек, бір-біріне үйретеді, бір-біріне жардым қылады. Қандай не керек, дәрі керек, балдар айтады, бір-бірісін қарып береміз, өсіреміз. Жергілікті халық көгалдандыруға қолайлы дала гүлдерінде өсіреді. Өйткені көп жылдық өсімдіктерге сұраныс көп. Сауда әсіресе мамыр айында қызады. Маусым кезінде гүлден нәпақасын айырған әр отбасы қыруар табыс тауып қалуға тырысады. Мынау бір таяқтан келетті. Бұл ұзақ уақытқа дейін жарайды. Мына бір бастан 3-4 сөйлет береді. Бұл айналып күшті көрініс беріп тұрады естің алдына еккенге. Болатбек Текебаевтың жылыжайында қазір көп жылдық гүлдердің 30-ға жуық түрі өсіп тұр. Өзбекстаннан көшеттерін әкеліп отырғызған бағбан 4 айлық жұмысымыз 1 жылдық табыс береді дейді. Мысалға мына гүлдеріміз жаңа өрмелеп өсетін гүлдеріміз жаңа көп адамдар жанұяға алады ғой. Үйдің есіктің алдына, жаңағы заборға, тапшандарының айналасында осындай гүлдерді отырғызғанға. Үйдің көркін береді, есіктің алдын көркін береді. Қазір менде бір где-то 16 свет бар, 16-20 свет бар десем, жаңылыспаймын. Жылыжайлардың 90% жылу жүйесімен қамтылған. Мұндағы бағбандар маусым айына дейін гүлдерін өсіріп сатқанымен жұмыс тоқтамайды. Олар жылыжайларды келесі жылға дайындайды. Бексұлтан Бекбатша, Нұрсұлтан Ескендір, Түркістан 24.